Аллаға қарсы жасалған ең алғашқы күнә қандай екенін білесіз бе? Бұл жайлы Құранда баяндалады. Ол кезде Алланың жаратылыстарынан періштелер, Ибліс шайтан бар еді. Періштелер нұрдан жаратылған, Ибліс оттан. Ибліс өте білімді еді. Ол Аллаға құлшылық етіп жүрген. Сөйтіп Алла топырақтан адамды жаратты. Оған жан берді. Періштелер мен Ибліске менің жаратылысым адамға сәжде жасаңдар деді. Құрмет ретінде Алланың бұйрығына бойсыну ретінде. Періштелер бірден сәжде жасады. Ибліс жасамай қойды. Алла сұрады. Ибліс, сені не тоқтатты? Менің бұйрығыма бойсынуға не тоқтатты? Сонда Ибліс айтты. Мен бұдан жақсырақпын. Мен оттан жаратылдым. Бұл топырақтан жаратылды. Сөйтіп Ибліс Аллаға қарсы шыққан үшін жәннаттан қуылды. Ибліс Аллаға айтты. Е Алла, маған қияметке дейін уақыт берші. Мен сол адамдарды азғырамын. Алдынан келемін, артынан келемін, төбесінен, төменінен, оң жағынан, сол жағынан. Отбасын мен барып азғырамын, дауысын мен барып азғырамын. Сол кезде сен көп адамдардың саған шүкірсіз екенін көретін боласың. Сол кезде Алла, менің құлдарым күнә жасап, артынан тәубе етуін тоқтатпаса, мен оларды кешіре беремін деді. Бұл оқиғадан не түсінеміз бауырлар? Тәкаппарлық үлкен күнә. Үлкендігі соншалық Ибілісті жәннаттан қуды. Сондықтан да адамдарға айтады, кімнің жүрегінде шаңның тозаңындай тәкаппарлық болса, ол адам жәннатқа кірмейді дейді. Екіншіден, жалпы адамдар өмірде мен біреуден артығырақпын, күшім көбірек, түрім әдемірек деген сияқты мақтау сөздерін айтатын болса, біліп қойсын, ол Ибілістің үйретіп кеткен істерінен. Үшіншіден, неге Ибіліс мен одан мықтырақпын деді? Ол топырақтан, мен оттан деп. Қазір ғалымдар зерттеп жатыр, топырақтың отқа қарағанда артықшылықтар көбірек екен. Топырақ ол өмірдің бастауы, тіршіліктің бастауы. Ал от керісінше өртеген нәрсесін жоқ қылады. От топырақты өрте алмайды, бірақ топырақ отты өшіре алады. Осы сияқты бірнеше аргументтерді ғалымдар келтіріп жатыр. Бірақ Ибіліс өте білімді ғой. Неге бұлай шатасты? Сөйтсе тәкаппарлық білімнің көзін тұмшалайды екен. Адам да тәкаппарланған кезде бүкіл білімнің есіктерін жауып қояды екен. Сондықтан да Ибіліс қателесті және ең алғашқы Аллаға қарсы тәкаппарлық деген күнәні жасады.